Батыс Қазақстан облысы Теректі ауданы Подстепный ауылында тасқын судан зардап шеккен тұрғындарға арналып жаңадан салынып жатырған тұрғын үйлердің құрылысы тексерілуде. Жұмыс барысында Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нартай Аралбайұлы тұрғындармен жүздесіп көкейкесті сауалдарына жауап берді. Ресми ақпарат көзіне сүйенсек, қазіргі уақытқа дейін облыс бойынша 775 үй мүлдем жарамсыз деп танылған. Ал 2000-ға жуық саяжай аумағы әлі де су астында жатыр. Келген кесапат салдарын жою үшін жаңа үйлер бой көтергені мәлім. Бірақ бұл жүріп жатырған жұмыс көңіл көншітеме? Халық қаншалықты разы? Осы сауалдармен шаһарымызға арнайы келген мәжіліс депутаты Нартай Аралбайұлы жайық жайылмасын, саяжайларды тиісті органдармен бірге аралап шығып, халықпен жүздесті. Құрылысқа келетін болсақ, мұн жерде мінекей осы көшелерінде бір қатары судың астында қалған, бұны да біз көктемде көргенбіз. Бірақ та мына саманнан салынған қарапайым үйлердің көбісі құлап қалды, тұруға жарамсыз, мына кірпіштен салынған, біраз мықтырақ материалдан салынғандары сол үй тұр, өздеріңіз көріп тұрғандарыңызды. Енді осы құлаған үйлерді қалыпқа келтіру жұмысы жүріп жатыр. Барлығын енді білесіз, республикалық типтік жобаға сәйкес 80 шаршы метр құрылысы. Линолеум болады, жаңағы сантехникалық дүниелер болады, сосын мына ас пісіру пеші болады, сонымен ғана шектеліп сол қалпында беріледі. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нартай Аралбайұлы бұл айтпай келген апаттық жағдайда жауапты мамандар уақытылы әрекет етпеу салдарынан жазықсыз халық зардап шегіп отырғанын атап өтті. Дей тұрғанмен бұл жерде біздің ең басты атап өтуіміз керек мәселе бұл елдің халықтың көңілінен шығу керек. Өйткені бұл табиғи апат дегенмен де ел халық бұны сұрап алған жоқ, тілеп алған жоқ. Бұл өкінішке орай біздегі еліміздегі мынау мемлекет басшысы айтып өткендей осы төтенше жағдайлардың алдын алуы тиіс мемлекеттік органдардың тарапынан жіберілген қателіктердің салдары халықтың осыншалықты жапа шегіп отырғаны. Қазір Подстепный ауылында 106 үйдің фундаментін құру жұмыстары атқарылуда. Сондай ақ 22 үйдің шатырын жабу, 8 үйді ішкі әрлеу жұмыстары жүріп жатыр. Жаңа баспананың кілтін алуға кезекте тұрғандар саны көп. Екі бала келіні, 6 немересі мен жаңа қоныстарына орын тебер сәтті асыға күтіп жүрген Азамат Салимов та осы қатарда. Суға кеттім марттың аяғында. Осы кейін табиғи апат, аяқ астынан су басып, иә. Сонда суға кетті, енді үйім жарамсыз болды. Жарамсыз болғанда біле тап осылай құлап қалған жоқ та, ішке есіктерім түгел отырып кетті, ашылмай қалды. Мен содан көріп, нелер келгенде бәрі үйім жарамсыз деп айтты. Самыз айында бітіреміз деп еді ғой жаңа енді. Бұйыртса саған сенеміз енді бітеді деп. Жаңадан салынған тұрғын үйлердің сапасы сын көтермей, наразы халық назын айтып жатырғанын ескерсек, бой көтерген бұл құрылыстың қарқыны қалпынан танбай, сапасы сын алмай, жаңа баспаналар елге тек қуаныш сыйлағай. Ахмет Ғалам, Мәлен Ескалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы.